Германиядағы доп додасы мәреге жақындады. Бүгін жартылай финалда Испания мен Франция құрамалары кездеседі. Ойын Мюнхен қаласындағы Альянс Арена стадионында өтеді. Матч қарсаңындағы қаладағы көңіл-күйді әріптесім Шерхан Жамбылұлы жеткізеді. Мюнхенде бүгін финалға бергісіз ойын. Бавария астанасы басты фавориттерді қабылдауға дайын. Бүгін Испанияға жанкүйер боламыз. Нағыз керемет драма матч болады деп сенем. Қазақ спорты жасасын. Келешекте Қазақстан осындай үлкен турнирға өтеді деп сенеміз. Осы Марин Плац площадына кеп, осы жерде атмосфера өте мықты болып жатыр. Кешкі матчтан бұдан да мықты атмосфера күтеміз. Өзіміз негізі Франция абонент етіп жатырмыз. Жергілікті фан-зона Мюнхен Олимпиялық стадионының маңайында орналасқан, айналасы жасыл желегі шайқалған үлкен бақ. Бұл рекордтар мен үлкен финалдар алаңы. 1972 жылғы Олимпиада ойындары, 1974 жылғы әлем біріншілігі, 1988 жылғы Еуропа доп додасының финалы өткен. Қазір негізінен жеңіл атлетика жарыстары өтеді. Мұнда бірнеше үлкен экран орнатылған, ең үлкен осы 121 шаршы метр жасыл алаңдағы ойынның әрбір сәтін Олимпиада тамашалауға керемет мүмкіндік. Бүгін мұнда фестиваль болатыр, өте күшті атмосфера. Мына жерде бұрында Олимпик стадион болған, Баварияның бұрынғы стадионы. Сонда кішкентай кезі бізде футбол көріп, естелікке алайық деп. Оқушы Ямаль бастаған қызыл фурия тағы бір мықтыны жеңе ала ма? Әлде Мбаппенің жігіттері Францияны кезекті финалға шығарамы? Оны түнгі сағат 12-де ұлттық арнамен қазспорттан тамашалаңыз. Шерхан Жамбылұлы, Мансұр Зияданов, ұлттық арна, Германиядан.